Сәлеметсіздер ме? Жібек жол телеарнасында жаңалықтар, студияда Айгүл Әбілқали. Бүгін еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының жаңа межесі айқындалатын күн. Жаңа ғана үкіметтің кеңейтілген отырысы басталды. Оған президент Қасым-Жомарт Тоқаев төрағалық етеді. Маңызды жиыннан Асылбек Тойбек тікелей қосылуға дайын. Асылбек, қайырлы күн. Жаңадан жасақталған үкіметтің алғашқы отырысында қандай мәселелер қаралмақ? Қайырлы күн, Айгүл. Ақпанның алғашқы аптасы басталғалы белі үкіметте қарбалас. Өздеріңізге белгілі, кеше мәжілістегі саяси партиялар, фракцияларының келісімінен кейін президенттің жарлығымен премьер-министр болып Олжас Бектенов тағайындалды. Бірқатар министрлер ауысты. Ал дәл қазір үкіметте мемлекет басшысының төрағалығымен кеңейтілген отырыс өтіп жатыр. Президент министр кабинетінің жаңа құрамына жаңа міндеттер жүктеуде, атап айтқанда инфляцияны сақтау, инвестициялық тартымдылықты арттыру, орта бизнесті дамыту, салық жүйесін жетілдіру секілді бірқатар маңызды тапсырмалар жүктеп жатыр. Енді өз кезегінде жаңа үкіметтің жаңа құрамы бұл міндеттерді атқарудың жаңа жоспарын ұсынуы тиіс. Естеріңізге салайық, кеше су жаңа премьер-министр тағайындала сала министрлер жиып алып, формализмсіз және бюрократиясыз, яғни қажетсіз жиындарсыз жұмыс істеуге шақырған болатын. Бір сөзбен айтқан кезде көп сөзден аз сөйлеп, көп ұсындыруға үндеді. Ал президент мәжілістің пленарлық отырысында жаңа экономикалық саясатты жүзеге асырудың негізгі бағыттарын айқындап берді. Айгүл, дәл қазіргі үкіметтің кеңейтілген отырысында қандай тағы да тапсырмалар берілді? Ол туралы біз кешкі қорытынды шығарылымда толығырақ айтатын боламыз. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Рахмет, Асылбек. Күтеміз, қымбатты көрермен, бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Асылбек Тойбек болатын. Бұған дейін үкімет басшысы Олжас Бектенов өз командасына қосылған төрт министрді таныстырып, олардың мақсат мүддесіне шегелеп берген болатын. Премьер-министрдің орынбасары ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаровқа ведомство алдында ауқымды және амбициялық міндеттер тұрғанын атап өтті. Ең бастысы, жасандылық пен селқостықтан арылып, сергек жұмыс істеу керек деді. Дәл осындай талап үкіметтің жаңартылған мүшелерінің барлығына қойылып отыр. Сонымен қатар үкімет басы кеше кешкісін жаңадан тағайындалған қаржы, төтенше жағдайлар және денсаулық сақтау министрлерін өз ұжымдарына таныстырып, үкіметтің жаңа құрамына енбеген бұрынғы министрлердің атқарған жұмыстарына алғыс айтты. Қазақстанның арнайы жасақтары Біріккен Араб Әмірліктеріндегі халықаралық жарыста топ жарды. Дубайда өтіп жатқан Суэт Челлендж 2024 сайысына әлемнің түкпір-түкпірінен 80-ге жоқ команда қатысып жатыр. Сарбаздардың тактикалық және физикалық қажыр қайраты сыналатын жарыста Қазақтың 2-1 жасағы қарсыластарын шаң қаптырды. Осылайша алғашқы екінші орын Сұңқар және Сардар командасына бұйырды. Сайыс кезінде Сұңқар жауынгері жарақат алғанына қарамастан жарысты жалғастырып мәреге жетті. Қазақ жігітінің қайтпас қайсарлығы көпті тәнті етті. Бұл жағдай әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатыр. Айта кетсек, бүгін сайыстың соңғы кезеңі өтеді. Бүгін елордада қазақстандық спортшылардың Париж олимпиадасына дайындығы пысықталды. Қазір ел қоржынында 8 спорт түрінен 19 лицензия бар. Оның 4-еуі садақ атудан, 3-еуі велоспорттан, 5-еуі сана өздеуден, 2-еуі бокстан және 1-еуі спорттық гимнастикадан. Ал палуандардың еншісінде 2 жолдама бар. Алда әлі 70-ке жоқ лицензиялық жарыс күтіп тұр. Оның ішінде 5 әлем чемпионаты, 7 Азия чемпионаты және 57 рейтингтік турнир бар. Ұлттық олимпиада комитеті бар, туризм және спорт министрлігі, спортты дамыту дирекциясы, федерациялармен бірігіп істелетін жұмыстар. Біздің мақсатымыз осы спортшылардың, біздің команданы жақсы деңгейде барлық тәртіпке сай олимпиадаға қатыстыру.
Құрметті көрермен, еліміз өңіріндегі басқа да маңызды ақпараттарды кешкі сағат 9-да жаңа уақыттан көре аласыздар. Жібек жолы телеарнасы қосулы болсын.